Нью-Йоркте Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы лауазымынан үміткерлерге жасырын түрде дауыс берудің алғашқы кезеңі аяқталды. Франс Пресс агенттігінің хабарлауынша, бірінші кезең қорытындысы бойынша Португалияның бұрынғы премьер-министрі Антонио Гутерреш алда келеді. Қазір таласқа 12 үміткер түсіп жатыр, олардың тең жартысы әйелдер. Дауыс беру кандидаттың біреуі Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің 15 мүшесі бірауыздан қолдағанша жалғаса береді. Ал соңғы әрі нақты шешімді халықаралық ұйымның бас ассамблеясы мақұлдауы тиіс. Жаңадан сайланған бас хатшы алдағы жылдың бірінші қаңтарында қызметке кірісуі тиіс.